Онлайн қызметтер жүйесін тегін пайдаланыңызда, электрондық үкімет арқылы жұмысқа орналасыңыз. Бұл цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасына сай халықтың электронды сауаттылығын артыру және қол жетінді қызмет түрлерін пайдалану үшін тиімді әдіс болып табылады. Осыған орай облыс орталығында мемлекеттік көрсетілетін қызметтер жәрмеңкесі бастап алды. ИП ашқыңыз келетін болса, оны сіз Жамбыл облысы, Тараз қалалық кірістер басқармасынан барып, керекті құжаттарды алып барып, сол жерден тіркеуіңізге болады. Аймақтағы жұмыссыздар санын азайту үшін ұйымдастырылып жатқан шара қала тұрғындарына тиімді болып отыр. Өйткені мұнда мемлекеттік қызмет көрсетудің сұранысқа ие салалары бойынша арнайы мамандар көмегі көрсетіледі. Айта кетел, қазіргі таңда өңірімізде білім беру және спорт, ветеринария мен тұрғын үй құрылыс шаруашылығы сынды салаларға маман тапшылығы байқалады. Қазіргі таңда облыс аумағында мемлекет көрсетілетін қызметтер жәрмеңкелері ұйымдастырылуда. Бұл жәрмеңкенің ең басты негізгі мақсаты бұл көрсетілетін мемлекеттік қызметтерді электронды нұсқада алу, бұл енді мемлекеттік қызметті алушылардың уақытын үнемдеу, сергелденге салдырмай, үйден шықпай-ақ тиімді әрі тез қызмет алу болып табылады. Онлайн қызметтер жүйесі еліміздегі жұмысы жастарда толық қамтамасыз етуге жол ашады. Ал электронды үкімет порталы жылдам әрі уақыт үнемдейді. Және қызмет алушылар көкейде жүрген сұрақтарына да жауап ала алады. Бұл істі жұртшылық қолдап отыр. Бүгін осы жерде үлкен жәрмеңке болып отыр. Өзіме керек сұхбаттар, осы жақта арнайы мамандармен келіп сұхбаттастым және де өзіме керек мәліметтердің барлығын толықтай білдім. Және де айтарым, осындай жәрмеңкелер көп болса екен, барлық жастар осы жұмыспен қамту мәселесі туралы шешімін жеген сұрақтарын бәріне келіп сұрап біліп білсе, бұл біз үшін өте керемет. Осындай жәрмеңкелер көп болып тұрса жақсы болар еді. Қолға алынып жатқан жәрменкеде бас аяғы 300 адамды жұмыспен қамту жоспарланып отыр. Нәтиже оңды болса, ашық әрі мөлдір жұмыспен қамту жүйесі одан әрі жалғаспақ. Аян Ермекұлы, Руслан Сандыбай, жаңалықтар қызметі.